Облыс орталығы Түркістан қаласында бүгін 36 мыңнан астам оқушы мектепке барды. Олардың 13%, яғни 4700-і бірінші сыныпқа аяқ басқан бүлдіршіндер. Шәкірттерді Алтынұя мектептермен қауыштырған сәтке қала әкімі Әліпбек Өсербаев та куә болып, балғындарды мерекелермен құттықтады. Дәл осындай сыңғырлаған қоңырау үні бүгін Рухани шаһардағы 35 мектепте соғылды. Олардың ішіндегі ең үлкені қаладағы Мағжан Жұмабаев атындағы нөмірі 15-ші мектеп гимназиясы. Бұл білім ұясында 36 мыңнан астам оқушының 10%-і оқиды. Балаларға 3 тілде білім беретін мектептің өткен жылғы көрсеткіші де жоғары. Қалалық пәндік олимпиада жүлдегерлері Сандыбаев Мереке, Елтай Сая, Жұмағали Жанерке. 6 жасар Сымбат биыл бірінші сыныпқа келді. Болашақта дәрігер болуды армандайтын бүлдіршін енді жастарға сенген Мағжан Жұмабаев атындағы мектеп гимназиясында оқып білім алады. Оқу жылының алғашқы күнінен бастап оқуға кіріскен ол алдағы уақытта жақсы оқуға ниетті. Мектебім мынау классым, осында 10 жыл тұрасың, қардай болып кіресің, таудай болып шығасың. Жалпы биыл Түркістан қаласында балаларға сапалы тәрбие беру мақсатында шаһар билігі 20 миллиардтан астам теңге бағыттапты. Оның 669 миллионы оқушыларды оқулықтармен қамтуға жұмсалса, қалғаны ғимарат мәселесін реттеумен өзге де қажеттіліктерді өтеуге қарастырылған. Бүгінгі таңда барлық қаржылар толықтай игеріліп, атқарылуы тиіс жұмыстар қорытындыланды. Біздің мектептердің барлығы дерлік тең жолақты интернет жүйесіне қосылған 100%. Яғни осындай жұмыстарға жатқан жылда білім саласында осындай жарқын белестер, осындай жарқын түрлі бағдарламалар іске асырып келе жатыр. Мың баланы IT сыныптарында тегін оқыту мәселесі бойынша да бізде қалыс қалған жоқпыз. Қазіргі таңда мына біздің жастар, мынау жас туристер, жастар орталығында сол IT сыныптарына 4,5 миллион теңге қаржы бөліп, қазіргі таңда IT сыныптарын жасақтадық. Оған бір қазіргі жатқан өздері арнайы курстан өтіп жатыр. Ертеңнен кейін онда жалғасын табатын болады. Еске салып өтейік, Түркістан қаласындағы барлық мектептерде биылғы алғашқы қоңырау мерекесі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 4-ші революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері тақырыбында өтті. Ал алғашқы білім күніне орай мектептерде патриоттық тақырыптарда ашық сабақтар ұйымдастырылды. Түркістан қаласынан Айзада Бидан, Мақсут Жарылқасын, Талғат Елубеков, Мұхан Мұратұлы, Туран Ньюс.